Ассаламу алейкум, ардақты ағайын. Тікелей эфирде кешкі жаңалықтар. Осы сағатқа келіп түскен аймақ ақпараттармен таныстыратын мен Бекзат Есқалиев, Суырда аудармада Айткүл Садықова. Алдымен аңдатпа. Сыр елі достық мекені. Өңірімізде өзбек этно-мәдени бірлестігінің күндері аталып өтті. Қармақшыда провациялық есепте тұратын 30 адам жұмыспен қамтылды. Күтпеген бұрылыс шырайын алдырар интрига тартысты сюжет. Облыстың бас театрында Марк Камалеттидің отбасы ойыны комедия сахналанды. Осы және өзге де ақпараттар алдағы минуттар еншісінде. 2020 жылы арқаның кербез көкшесінде болатын Қазақстан мен Ресейдің өңіраралық ынтымақтастық форумы жоғары деңгейде өтуі тиіс. Бүгін жұмыс сапарымен Ақмола облысына барып, өңірдің әлеуметтік экономикалық дамуына қатысты үлкен жиын өткізген мемлекет басшысы осылай деді. Көкшетау бұл жиынға келген меймандарды көркімен ғана емес, осындағы көп халықтың тыныс-тіршілігінің жарқындығымен де жайнап қарсы алуы керек. Осы ретте Қасым-Жомарт Тоқаев негізгі 7 проблеманы жіліктеп берді. Алғашқысы өңірдің экономикасына серпін беретін өнеркәсіптік өндірісті өркендету. Келесісі шағын және орта бизнесті, сондай-ақ туризм саласын дамыту. Қазір өңірде туризм тұралап тұр. Оның жалпы өңірлік өнімдегі үлесі 0,5%-ға да жетпейді. Сондықтан жылына 2 миллионға дейін турист қабылдайтын әлеуеті бар Щучинск-Бурабай курорттық аймағын ілгерілету аса маңызды. Халықтың тұрмыс деңгейін арттыру, инфрақұрылым мәселесі, экологияны жақсарту, қауіпсіздік және мемлекеттік басқару түйткілдеріне де тоқтаған Қасым-Жомарт Тоқаев осы бағыттағы жұмыстарды ширатуды шенеуніктерге шегелеп тапсырды. Седьмое. Подготовка к проведению казахстанско-российского форума. 7-ші, 2020 жылы Көкшетауда өтетін Қазақстан-Ресейдің өңіраралық ынтымақтастық форумына әзірлік. Өткен аптада біз Омбы қаласында өткен жиынға қатыстық. Енді келесі жылы осы жерде өтетін жиынды жоғары деңгейде ұйымдастыру керек. Осыған байланысты мен үкіметке және облыс әкімдігіне тиісті жоспар дайындауды және нысандардың форумға және қонақтарды орналастыруға дайындығын қамтамасыз етуді тапсырамын. Сонымен қатар іс-шараның мазмұнды және ұйымдастыру бөлігін пысықтау қажет. 30-шы қараша мен 1-ші желтоқсан күндері облыста дәстүрлі Байқоңыр Инвест инвестициялық форум өтеді. Осылайша сыр елі тағы да үлкен іскерлік алаңын айналмақ. Бұл форум аймаққа инвестиция тартуға таптырмас мүмкіндік болғалы отыр. Әрине әкімдер жағы бұл кездесуді тиімді пайдалана білсе. Бүгін облыс әкімі Нұр Отан партиясының облыстағы филиал төрағасы Қуанышбек Ысқақовтың төрағалығымен индустрияландыру картасы аясындағы жобалардың жүзеге асуы бойынша іс-әрекет нәтижесі талқыланды және инвестициялық портфельдің салмағы таразыланды. Индустрия, инновация, инвестиция бойынша әкімдердің икемділігі таразыланған жиын өтті бүгін. Бірден айтайық, облыстың оң көрсеткішін әзірге екі елді мекен ғана жасақтап отыр. Олар Қызылорда қаласы мен Шиелі ауданы. Қалған аудандарда әрекет жағы берекетін бәрекелді дегіздер деңгейде емес. Еткен тірлікті етектен тартар тұстарда бар. Мәселен, қалада үй құрылыс комбинаты тапсырыстың болмауынан көптемнен бері тоқтап тұр. Құрылтайшылармен әкімдік келіссөз жүргізген дегенмен. Орын алған мәселе шешілмеген жағдайда жобаны қайта қаржыландыруға басқа инвесторлар тартуға тура келеді. Біз бұған қолдан келген қолдаулардың бәрін жасадық. Былтыр осы жобаны қолдау үшін 2 миллиардқа жуық біз объем бергеміз. Сол үйлерді енді 2 жылда зорға салып бітірді. Биыл тағы да осы жобаны қолдау үшін 1 миллиард 400-дің осы панельный үйлерін шығаруды осы мекемемен келісімшарт жасау арқылы жүзеге асыруды жоспарлағанбыз. Бірақ жаңағы жобаның егелері дұрыс өздерінің жұмыстарын жасамай, БРК лизингтің алдындағы да қазіргі таңдағы қарыздарын өтей алмай, қазір ол 500 миллион теңгеге жақындады. Сол себептен БРК қазір ол заводты тоқтатып қойды. Қазір оларға мерзім берді. Если желтоқсан айына дейін жаппаған жағдайда ол жобаны сатуға да шығаруы мүмкін, басқа инвесторлар тартуы мүмкін. Жалпы бұл комбинат жобасының құны 1,5 миллиард теңгеден асады. Сатылымға шығып қалуы да мүмкін. Индустриялық аймаққа салынған әрбір бір теңгенің қайтарымы 5,9 теңгеден келіп тұр.
Бұл бақытта әлі де толымды жұмыс күтіледі. Ал Қармақшы ауданында 2-5 жылдықтында көрсеткіші өте төмен. 10 жыл ішінде бар болғаны 2 жобағаны игерілген. Инвестиция тарту бойынша да белсенділік баяу. 15 гектар жерді құрайтын индустриялық аймақтың тек 3,1 гектары ғана игерілген. Көптен күткен құс фабрикасының құрылысы екіұдай күйде қалып отыр. Мемлекеттің ақшасы міндетті түрде сұралады. Мен бұны өте жақсы білемін, құс фабрикасын. Тиісті акиматтың тарапынан қандай көмек керек болатын болса, заңның шеңберінде біз оның барлығын сізге жасауға көмектесуге дайынбыз. Құс фабрикасы біз үшін өте керек, өйткені қанша жұмыс орны ашылады. Сосын ертең ол көтерілгеннен кейін біздің экономикамыздың нығаюына да өте жақсы үлкен септігін тигізеді. Бірақ мынау расчеттарыңыз маған ұнап тұрған жоқ. Темірхан Бердалиевич, қараңыздар. Кезең-кезеңімен маған қай кезде договор жасалынды, бірінші кезеңі, екінші кезеңі, үшінші кезеңі қай кезде біту керек, қандай жұмыстар жасалынды, наблюдательный советтің сол кездегі актілер бәрін маған көрсетіңіздер. Міндетті түрде ол болу керек. Шиелі ауданының көрсеткіштері әжептәуір. Дегенмен балас ауысқандықта басталуы тиіс гидрометаллургиялық кешен құрылысы әлі басталмаған. Оған бірнеше себеп болғанына кәсіпорынға жауапты өкіл өз сөзінде баян етті. Әлемдік нарықта ваннадий құны 6 есе төмендеп, инвесторлар үшін күрделі қаржылық жағдай орын алғандықтан жоба кешеуілдеп тұрған жай бар екен. Мәселелер реттелсе 2022 жылдың 4-ші 90-ында кешен іске қосылуы керек. Индустриалдық аймақтар арасында бұл ауданда көрсеткіш тәуір. Жаңа орғанда атамат пастасы зауытының тағдыры да күрделі күйде қалып отыр. Инвестор тұрақтамай тұр. Қарапайым заттар экономикасы бойынша ауданда бірде-бір жоба мақұлданбаған. Ауданның әлеуеті мүмкіндігі зор, алайда инвест көрсеткіште мәз емес, деді аймақ басшысы. 9 айда 16,1 миллиард теңге инвестиция тартылып, өткен жылдың есептік кезеңімен салыстырғанда 1,4 есеге төмендеп отыр. Жыл соңына дейін бекітілген межеге қол жеткізу үшін 17,9 миллиард теңге инвестиция тартуға қажет. Ауданның мүмкіндігі зор, пайдалы қазбаларға бай. Сол мүмкіндікті пайдалануларыңыз қажет. Түптеп келгенде бұл тірліктер іске асса, сол елді мекеннің жағдайы жақсарады. Жаңа жұмыс орындары ашылады. Әлеуметтік ахуал оңалады. Жобаларды жүзеге асырудағы мақсат та осы болатын. Айнұр Тұңғышбаева, Алмат Меңдібаев, Досхан Сәтбай, Қызылорда телеарнасы. Ауыл халықтық демократиялық патриоттық партиясы облыстық филиалының кезекті есеп беру сайлау конференциясы өтті. Облыста аталмыш партияның 4000-нан астам өкілі бар. Жиында ауылдықтар осы кезең ішінде атқарылған жұмыстарын бір пысықтап өтті. Бақылау тексеру комиссиясының құрамын сайлады. Конференцияға аталмыш саяси ұйымның аппарат басшысы Қуаныш Сейтжанов арнайы қатысып, сыр бойылғы әріптестерінің саяси жұмысына баға берді. Айта кетейік, қарашаның 27-сінде елордада ауыл партиясының 16-шы съез өтеді. Жиында сол саяси шараға делегаттар сайланды. Ауыл халықтық демократиялық патриоттар партиясы қоғамдағы барлық мәселелерге өзінің пікірлері бар, азаматтарды топтастыру арқылы елімізде бірлікті, тірлікті, экономикалық даму бағыттарындағы мәселелерді қозғайтын халықтық партия болып табылады. Біздің партияның қатарында облыста 4000-нан астам мүшелері бар. Ол мүшелердің арасында белгілі кәсіпкерлер, мемлекет, қызметкерлер, ғалымдар, сондай өнер адамдары, спорт, барлық саланың өкілдері бар. Негізінен біздің атқаратын жұмысымыз осы ауыл шаруашылығының күнделікті жүргізіліп отырған тыныс тіршілігіне арман қарай дем беру. Осы ауыл еңбеккерлерін біз келешекте қалай көтеруіміз керек? Бұлар немен айналысып жатыр? Олардың тыныс тіршілігі қандай? Мінекей осының бәрінен біз бағыт беріп отыратын үлкен салалы, үлкен атқаратын жұмыстарымыз көп. Сыр өңірінде өзбек этномәдени бірлестігінің күндері тойланды. Бұл мерекеге Шымкент қалалық өзбек драма театрының ұжымы ерекше үлес қосты. Кернай, дағара, дутар, дойра. Бұның барлығы өзбек халқының музыкалық аспаптары. Көрмеден орын алған әрбір бұйымның тарихын таныстырған бірлестік өкілдері дәстүрін дәріптеп салтын сақтауды парызы санайды. У нас вот на выставке стоят наши узбекские национальные инструменты. Бұл көрмеде өзбек халқының ұлттық музыкалық аспаптары қойылған. Бұл кернай, дағара, дутар, дойра секілді аспаптар. Мұнан бөлек қыштан жасалған түрлі кескіндер мен сыйлықтар, ыдыс түрлері бар. Мұның бәрі келушілердің ерекше назарын аударуда. Музыка.
Мәдени шараға Шымкент қалалық өзбек драма театрының ұжымы арнайы шақыртылған. Театр әртістері әнмен биден шашу шашып, түрлі жанрда сахналық қойылымдарды сомдады. Өнер ордасының өкілі Фархат Мансуров дойыра аспабын қолына алғанына 12 жыл болыпты. Дойырада ойнау тәсілін еркін меңгерген ол әнмен биді ырғағымен сүйемелдейді. Аспап бірден нәзік дауыс шығарса, енді бірде күннің күркірін аңғартады. Бұл ағаш пен теріден жасалады, теріні қаптап, содан жасалған. Бұл өте алдыңғы замандан кеватыр, ата-бабаларымызды кеватқан инструмент. Соны бүгін мына Қызылорда еліне өз өнерім көрсетем деп келдім, өзбек театрының атынан. Жалпы өзбек драма театры отандық туындылармен бірге шетелдік классиканың үздік шығармаларын сахналап жүр. Бүгінде өнер ұжымының қоржынында 80-ден астам спектакль мен түрлі қойылым бар. Биыл 16-шы маусымды аштық шымылдығын. Театрымыз сахнасында қазақ драматургиясынан, өзбек драматургиясынан және әлем классикалық драматургиясынан да қойылымдар қойылған. 80-ден астам спектакльдер сахна жүзін көрді. Мерекелік бағдарламада әдемі әзілмен жарасымды қалжыңды айтылды. Ең бастысы бауырлас елдердің достығы дәріптелді. Асқар Тәжиев, Талғат Әлмен, Төрехан Қожахмет, Қызылорда телеарнасы. Тікелей эфирде жаңалықтар. Ел қорғандарын білім беру ұйымдарынан тәрбиелеп, жастарды әскери өмірге бейімдеу мақсатында мектептерде әскерилендірілген кадеттік сыныптар ашу көзделіп отыр. Осыған орай облыстық қорғаныс істері жөніндегі департамент пен жас сарбаз әскери патриоттық қозғалыс арасында екі жақты меморандум бекіді. Меморандум аясында аймақтағы барлық мектептер мен колледждерде әскерилендірілген кадеттік сыныптар ашу жоспарланып отыр. Бүгінде аймағымызда жас сарбаз ұйымының 309 бөлімшесі бар. Оған 7000-нан астам жасөспірім тартылған. Жиында облыстық қорғаныс істері жөніндегі департаменттің бірқатар офицері мен алғашқы әскери дайындық пәнінің мұғалімдеріне Рыспай Кәрімовтің «Ржев қазанында қайнағандар» кітабы тарту етілді. Бұл қозғалысының негізгі мақсаты жастарға әскери патриоттық тәрбие беру, одан кейін осы әскери оқу орнына түскісі келетін жастарға дайындық жұмыстарын жүргізу. Және де мен әрдайым айтып жүрем, біздің жұмыстарымыздың нәтижесінде біздің әскерге баратын жастардың саны көбею керек, және жыл сайын оқу бітірген, мектеп бітірген оқушылар әскери оқу орнына түсетін мектептің оқушыларының саны көбею керек деп. Қазіргі таңда облысымызда 309 әскери патриоттық клуб ашылып, жұмыс жасалуда. Оның ішінде 280 клуб мектептерде және 29 клуб арналы оқу орындарында, оған 5-ші және 11-ші сынып арасында оқушылар және 1-2 курс студенттері қамтылған. Барлығы әскери патриоттық клубтарда жастар саны 7718 адамды құрап отыр. Қазір бұл осы жаңа аталып өткен жоғарыдағы қорғаныс департаментіміз, облыстық білім басқармасы, жастар бас филиалымен қазір көптемгі әскери шақырып шалу рәсімі салтанат түрде өтіп жатыр. Облыс орталығындағы халық көп шоғырланған Қызылорда сауда үйінен кеңес орталығы ашылды. Енді қала тұрғындары түрлі сала мамандарынан тегін кеңес ала алады. Жас отан жастар қанатының жастар отанға партиялық жобасы аясында ұйымдастырылып отырған шара бірнеше бағыт бойынша жұмыс жасайды. Атап айтар болсақ, тұрғындар кәсіпкерлік, тұрғын үй, денсаулық сақтау мәселелері бойынша тегін консультативті кеңестер алатын болады. Ал жеке мәселелер бойынша келген тұрғындарға мәслихат депутаттары мен мекеме басшылары қабылдау жүргізбек. Кеңес беру орталығы алдағы уақытта өз жұмысын көшпелі қылуы да мүмкін. Негізгі мақсаты осы қала тұрғындарына, қала жастарына осы мемлекеттік бағдарламаларды, оның ішінде жастарға қатысты қажетті ақпараттарды және де бұл жерде сол саланың мамандары келіп халыққа, біздің қала тұрғындарына түсіндірме жұмыстарын, яғни кеңестер беретін болады тегін түрде. Бүгінгі қабылдауда тұрғын үй жинақ банкінен қызметкерлері кеңес беруде. Оның барлығы бұл жағы әсіресе біздің қала тұрғындары көбірек шоғырланған аймақтарда, яғни базарларда, сауда орындарына орналасатын болады. Және де алдағы уақытта да бұл кеңес орталығы көшпелі түрде біздің басқа да сауда орталықтарында және мынау базарларда консультациялық кеңестер беретін болады. Біз жұмыста болғандықтан көп кезде қол боса бермейді, сондықтан Сбербанк банкіне баруға мүмкіндік болмай жүрген. Осы жерде кеңесші отыр екен. Енді сол өзіме керекті көп ақпараттарға осы жерден жауап ала алдым.
Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Қармақшы ауданында пробация қызметінде есепте тұрған азаматтарды жұмыспен қамту мәселесі басты назарда. Мәселен, жыл басынан бері жазасын өтеп келген 30 адам жұмыспен қамтылса, екі тұрғын мемлекеттік бағдарлама бойынша несие алып, кәсіппен айналысуда. Кәсіп ашып, бизнесін бастағандардың бірі Самат Еркебаев. Аудан тұрғыны бір айлы курс оқып, кәсіпкерліктің қыр-сырын меңгерді. Бастау бизнес бағдарламасы бойынша 2,5 миллион теңге несие алып, мал шаруашылығымен айналысуда. Мал басын көбейтіп, соған қатысты 2,5 миллион алып жатырым. Бір айлық курс оқып бітірдік қазір. Мақсат мал басын көбейту ғой. Он бас мал түседі 2,5 миллионға. Еті бар, сүті бар. Сол мал басын көбейтіп, сол малмен айналыссам ба деген ниетпен алып жатырмын ғой. Кәсіби салда уақытта мүйіздері қыранның басын көбейтіп, ет және сүт өнімдерін шығаруды жоспарлап отыр. Ал Қызылтам ауылының тұрғыны Серік Сағынбек жастар жылына орай 500 мың теңге көлемінде қайтарымсыз қаражатқа қол жеткізді. Бұл екі азаматта аудандық пробация қызметінде есепте тұрады. Аудандық пробация қызметінің мақсаты ол есепте тұрған азаматтарды жұмыспен қамту және оларды кәсіпкерлікке тарту мақсатында жұмыс атқарылып жатыр. Азаматтар жұмыспен қамту мақсатында қайтарымсыз есеп беріліп жатқан жас. Жастар жылына байланысты азаматтар қолдау мақсатында беріліп жатқан несие. Жаза басып, жазасын темір тордың ар жағында өтеп келген адамдарды қоғамға бейімдеу, оларды жұмыспен қамтып, кәсіп ашуына мүмкіндік жасау жұмыстары алдағы уақытта да жалғасын таппақ. Әкімден Жолтаев, Алмат Меңдібаев, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы, Қармақшы ауданынан. Төрт түлігін түлетіп, теңізден балық сүзген аралдықтарда соңғы жылдары мемлекеттік бағдарлама бойынша несие алып, шағын және орта бизнеске ден қоюда. Бірі нан өнімдерін пісіретін цех ашса, енді бірі сұлулық салонын, қонақ үй кешенін салып, халыққа қызмет көрсетуде. Теңізді аймақтағы айшықты ақпараттар келесі бейне материалда. Қазіргі таңда кәсіп ашып, бизнесмен айналсам деген адамдарға мемлекет тарапынан жасалып жатқан мүмкіндік мол. Арал қаласының тұрғыны Эльмира Аяпбергенова осындай мүмкіндікті пайдаланып, ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қоры арқылы 5 миллион теңге несие алды. Нәтижесінде наубайхана ашып, тұрғындарды нан өнімдерімен қамтамасыз етіп отыр. Айналамдағы халықты нанмен қамтамасыз етіп отырмын. Арнайы заказдар түседі. Оларға да нан жіберіп отырмын. Несие алған ақшама мынандай үлкен, үлкен пештер алдым. Нан көтеретін өзінің шкабы бар, соны алдым. Қамыр илейтін өзінің миксері бар, соны алдым, тестомесі. Еш нәрседен қорықпау керек, тек қана алға ұмтылу керек. Осындай үкіметтің қолдап беріп жатырған көмектерін пайдалану керек. Соларды алып, еш нәрседен қорықпай, егер алдыға ұмтылып еңбектенсе, әрқашанда оның жемісі болады. Әрине, ас атасы нанға сұраныс жоғары. Тәулігіне 300 бөлке нан пісіріледі. Мұнан бөлек, түрлі кондитерлік өнімдер де дайындалады. Кәсібесі бүгінде екі адамды жұмыспен қамтып отыр. Алдағы уақытта кәсібін ұлғайтып, өнім көлемін арттырмақ ниетте. Ал жеке кәсіпкер Талғат Жалғасбаев Батыс Еуропа Батыс Қытай халықаралық автожолының бойынан 5 гектар жер алып, кешен құрылысын бастады. Бұл жерде қонақ үй, асхана, май құю бекеті, техникалық қызмет көрсету орталығы салынуда. Енді Батыс Еуропа Батыс Қытай деген жолда мынау автокөліктің несі жүруі өте көп та. Енді сол жерге шығып, біз енді елге халыққа қызмет жасадық, өзін талап бастадық. Енді қонақ үйде 40 адам жобасында жатып демалып кететін орын. Астында үлкен асхана, енді ол оның ішінде 50-60 адам былай бір мезетте тамақтанып кете береді. Елбасымыз айтып кетті, осы кіші және орта кәсіпкерлікті дамыту деді ғой. Соның аясында біз жұмыс жасап жатырмыз. Май құю бекеті жыл соңына дейін пайдалануға беріледі. Кәсібесінің айтуынша, кешен толықтай іске қосылғанда 30-ға жуық адам тұрақты жұмыспен қамтылмақ. Әкімдер Жолтаев, Алпамыс Әшірбеков, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы, Арал ауданынан. Әр аудан жастарының озық қырымен жарқын жобаларын көрсеткен жастар күні байқауы жалғасуда. Кезек айдында Арал ауданына келді. Облыстық жастар ресурстық орталығындағы жарасты шара туралы келесі бейне материалымызда. Айдында өлкенің жастары туған топырақтың құндылығын барынша көрсетуге тырысқан. Мұнда балықшылар өмірінен сыр шертетін түрлі құрал жабдықтар топтамасы бар. Бұл өңір жастарының еңбекке деген құлшынысын арттырып, талабын ұштауға бағытталған байырқалы бастама. Көрмеге 60-тан астам жәдігер әкелінген, дені теңізбен тыныстас өлкенің бедерін бейнелеп тұр. Сондай ақ аудандағы қолөнер шеберлері ұсынған бұйымдар да ерекше. Оған облыс орталығындағы ісмерлердің көз майын тауысып істеген әшекей заттарын қосыңыз. Бір сөзбен келісті көрме көп көңілінен шықты. Негізгі біз Арал дегенде ең әуелі теңіз, сол теңізге байланысты балықшылар өміріне сыр шертетін балықшылардың құрал жабдықтары, қостары және де
аудандық оқушылар үйінің, оқушыларының қолдан жасалған қолөнер бұйымдарының барлығы бүгінгі көрмеге әкелінді. Және де бізде аудандық жастар ресурсы орталығынан осы тығыз байланыста жұмыс жасағаннан кейін аудан жастарымен. Оларға қолдау көрсетіп отырамыз, және де облыстық болсын, республикалық деңгейде болсын барлық сайыстарға қатысуына тікелей ықпал жасаймыз. Ілияс Камаланов жаңа технологияның тілін меңгеруге бейім жас. Талантты өрен робототехника үйірмесінде алған білімін кәдеге асырып жүр. Қатарластармен бірге планеталар жүйесін оқулықтан тап басып көрсететін жаңа мобильді қосымша ойлап тапты. Сондай-ақ бірнеше робот құрылғыларын жасап шығарған. Робототехникада мотор арқылы вездеходный танкі жасадық. Соның арқасында ол құмда да, қарда да, тастардың үстінде де жиралады. Қазіргі уақытта, мысалы, салмақ сондайды істеу адам қолына келмейді ғой көтеру. Сондықтан әртүрлі роботтар көтерсін деп ойладық та, осы танкты макетіне күрікті қостық. Өткені сол күріктің арқасында әртүрлі салмақты ауыр заттарды көтереді. Мұнан соң жастар Сырмедия жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің бас директоры Аманжол Оңғарбаевпен кездесу кешіне қатысты. Басқосуда белсенді буын баспасөз майталманына толғандырған сауалдарын қойып, пікір алмасты. Жалпы жастар жылының біздің жас ұрпаққа беретін тәрбиесі, тәлімі ерекше болды деп есептеймін. Енді бір жылдың көлемінде қаншама қыруар іс-шаралар жүзеге асырылып жатыр. Жалпы бұндай іс-шаралардың көп болғаны және оған көп мән берілгені өте дұрыс. Бала, жастар, жас шыбық сияқты. Қалай тәрбиелейсің, қалай иесің, қалай түзейсің, сол бойынша өседі. Айдынды Арал өңірінің жастары әр салада озық, әзіресе өрелі өнерпаздар жетерлік. Рухани әңгімемен өрілген шара әсерлі қойылымға ұласты. Аудан оқушыларынан құрылған театр үйірмесінің талантты өрендері Әбіш Кекілбаевтың Жүнді барақ әңгімесінің желісі бойынша мазмұнды қойылым ұсынды. Жалпы жастар жылын аралдық белсенді буын толайым табыспен түйіндемек. Ауданда 18 мыңнан астам жас бар. Бүгінде 5 ұйымға іскер буын топтасып, ел өркендеуіне сүбелі үлес қосуда. Кәсіпке ынталы азаматтардың да қатары көбейген. Бұл тиісінше жұмыссыздық деңгейін едәуір азайтып отыр. Ең бірінші кезекте жұмыссыз жастарды, сосын бізде НИТ санатындағы арнайы жастарымызды кәсіпке баулу мақсатында, қайтарымызды грант алу мақсатында белгілі бір жетістікке жетіп жатырмыз. Әлде де келер жылда қолға алмақпыз. Сонымен қатар келесі еріктілер жылына біздің өзіміздің волонтерлық корпустарымызды қалыптастырып, түрлі бағыт бойынша, қайырымдық бағыты бойынша ардагерлерге көмек беру, сонымен қатар шығармашыл жастарды қолдау бағыты бойынша волонтерлық корпустарды құрып, жұмысын бастандырып жатырмыз. Енді алдағы уақытта жемісті жұмыстарды атқарамыз деген ойдамын. Осындай жастар жылында жасалып жатқан әдемі шаралардың әдемі қорытындысы болды деп есептейміз. Біздің алған сезімдерімізді айтып жеткізу мүмкін емес, әрине көп-көп осындай шаралар өте берсін дейміз. Жастардың алға қарай басуына үлкен септігін тигізетін шаралар жалғасын табады деп ойлаймыз. Жастар шарасы Аралым Айдын Шалқар Матты аудандық шығармашыл жастардың концертімен қорытындыланды. Айта кетейік, енді Қызылорда қаласының жастары күні аталып өтпек. Елдес Әбділда, Шыңғыс Абаев, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы. Премьера. Нартай Бекежанов атындағы облыстық музыкалық драма театрында Марк Камалеттидің «Отбасы ойыны» комедиясы сахналанды. Жас актерлар труппасының шеберлігімен қойылған пьесада отбасындағы шиеленіс тартысты баяндалды. Біз оған бір айдай көлемінде дайындалдық. Басында басқаша болып келіп, соңында өзгеріп кететін, яғни өзгерістер көп. Соған байланысты бұл рөлдерді мен барынша алып шықтым деп ойлаймын енді. Бұл ерекшеліктері, сол француздардың мінез құлықтарының ерекшеліктері бұл жерде көбінесе біздің қазақтың мәдениетінен бөлек нәрселері көп. Сондықтан да жақсы алып шықтым, жақсы зерттедім деп ойлаймын. Бернард рөлін сомдаймын.
Өңірімізде алғаш рет сахналанған отбасы ойыны комедиясы әлемдік театр өнерінің бірегей классикасы. Пьесаны қазақ тіліне белгілі драматург Сұлтанәлі Балғабаев аударған. Спектакльде басты кейіпкер Бернард әйелі Жаклинді үйінен жаққа жіберудің амалдарын іздейді. Себебі ол жұбайы жоқта басқа жанмен көңіл көтеруді жоспарлайды. Сөйтсе әйелінің де көңілдесі бар болып шықты. Ол Бернардтың сыйласып жүрген жан жолдасы Роберт. Бір қызығы, мұнда отбасындағы шиеленісті оқиға комедия жанры арқылы шебер суреттелген. Ерекше өзі комедия ғой. Мен бұл комедиядан өзімді басқа қырымнан сынап көрдім. Ойлайым енді көрерменге ұнады деп ойлаймын. Менің ерекше сюзеттаның образы өзіме ұқсамайды. Өзімнің жалпы өмірдегі бейнеме мүлдем ұқсамайды. Керегар. Бұл роль ең сүйікті рольдерімнің бірі болып қалатын шығар мен үшін. Жалпы спектакль дайындық барысында қиын өтті, өте қиын. Өткені біздің менталитетке сай келмейтіндіктен бізге қабылдау ауыр болды, және біздің осыны басымыздан өткізу ауыр болды. Және бұл жаңағыдай трагедия емес, да, комедия ойнау керек. Андай нәрсені ойлап тұрып комедияны ойнау кішкене қиындық тудырды. Бірақ сонда да алып шығуға тырыстық. Бүгін көрерменнің көңілінен шыққан сияқты. Пьеса еуропалық сипатқа негізделген. Француз драматургі Марк Камулетти отбасылық өмірдің көлеңкелі тұстарын әзілмен астарлап жеткізген. Жас режиссер Ақтөре Оразалының жетекшілігімен қойылған спектакльде отбасындағы ер мен әйелдің бір-біріне деген сенімінен гөрі күдігі басым болатыны бейнеленеді. Осындай образдарды алып шығу жас актерлар труппасы үшін де үлкен жауапкершілік. Десе де актерлік қуатты ойы, бейнелі сценография, жарық пен музыканың көркем үйлесімі ұжымның үлкен еңбегінің көрінісін аңғартқандай. Менің көмегіме мұқтажсыңға, мен көмектесуге келдім. Көмектесіңіз. Бірақ, сіздер еш алаңдамаңыздар, саспаңыздар. Қазіргі қоғамдағы отбасылардың шамадан тыс ажырасуы, отбасылық жағдайда бір қиындық туған жағдайда онымен күреспеуі, жай әшейін үйленіп ажыраса салу. Негізгі идеясы сол отбасы құндылықтарын сақтап қалу. Әсіресе бұл ажырасу жастардың арасында болып жатқаннан кейін негізгі кейіпкерлер жастардан таңдалып алынды. Сонымен қатар биыл жастар жылы болғаннан кейін бұл таза жастардың спектаклі болып есептеледі. Өте тамаша болды. Бұда жаңа Роберттің рөлінде ойнаған біздің оқушымыз Сабыр Данияр. Өте мектепте де тамаша бір мықты оқушы тұғын. Мына жерде сол ойнайды дегесін, біз шынымды айтсам, мектептен 6 сабақтан кейін келіп, сол баламыздың осындай тамаша қойылым қойған рөлін көріп, қуанышымыз қойнымызға сыймай тұр. Өте керемет әсер алдық. Рахмет барлық әртістерімізге. Қойған режиссерға үлкен рахмет. Сахна керемет безендірілген, декорациясы өте керемет болды. Мен өзім осы 20 жылдан бері осы театрға келіп спектакльдерді тамашалаймын. Енді бұл шынында өзекті мәселе семья жағдайы, сол трагедия жағдайын біздің жас актерлар комедиямен бізге халыққа жеткізе білді. Біз содан керемет әсер алдық. Әзіл астарынан көрермендер белгілі бір шындықты көре білді. Ерекшелігіне келетін болсақ, 20-шы ғасырға жазылған пьеса әлі күнге дейін өзінің өміршілендігін жоғалтпай, әлі күнге дейін өзінің көрерменін тауып келіп жатыр. Бұл жерде трагедияны комедия арқылы берілгені көрермен тарапынан жоғары бағаланды. Уақытша қызыққа құмартып, тән ләззатын биік қою үлкен қателік. Отбасы беріктігін сақтап қалу қашанда ер мен әйелге берілген міндет. Шырғалаңға толы туындыны тамашалағанда біздің түйгеніміз осы болды. Күрфайрус Пұрмағанбетова, Бекболат Әбденов, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы. Кешкі ақпараттар реті осындай. Назарларыңызға рахмет. Біздің жаңалықтарымызды және басқа да бағдарламаларымызды qizilorda.tv.kz сайтынан көре аласыздар. Ал қазір экранда ертеңгі күн райының болжамы. Ауа райының демеушісі Сұлтан Плаза 5 жұлдызды қонақ үйі. Амандықта жүздескенше. Әр адамның өмірінде ерекше маңызды күндер мен айшықты оқиғалар болады.
Балрум банкет залы, үйлену тойы мен қыз ұзатуға, мерей тойға және басқа да салтанатты іс-шараларға таптырмас орын. Сіздер үшін жаңартылған мәзір, үздік аспаздар, мінсіз қызметкерлер және бағалары 3500 теңгеден басталады. Сыйлыққа фотосессия және 5 жұлдызды Султан Плаза қонақ үйіндегі номер. Балрум банкет залында ұмытылмастай мереке өткізіңіздер. Арал ауданында күндіз 4 градус жылы, түнде 10 градус нөлден төмен. Қазалыда ауа температурасы күндіз 5 градус жылы, түнде 9 градус суық. Байқоңыр қаласында күндіз 6 градус жылы, түнде 8 градус суық. Қармақшыда сынап бағанасы күндіз 6 градус жылына, түнде 8 градус суықты көрсетеді. Жалағашта ауа температурасы күндіз 7 градус жылы, түнде 7 градус суық. Сырдарияда сынап бағанасы күндіз 8 градус жылыны, түнде 6 градус суықты көрсетеді. Шиелде күндіз 9 градус жылы, түнде 5 градус суық болады. Жаңақорғанда ауа температурасы күндіз 10 градус жылы, түнде 4 градус нөлден төмен. Қызылордада сынап бағанасы күндіз 8 градус жылыны, түнде 6 градус суықты көрсетеді. Валюта бағамының демеушісі Арбат кешені. АКШ доллары 389 теңге 34 тиын. Евро 428 теңге 78 тиын. Ресей рублі 6 теңге 5 тиын. Қытай юані 55 теңге 45 тиын.